Эфирде Әлеует бағдарламасы. Армысыздар, студияда Алмагүл Жеңісқызы. Қағаз бастылықпен толассыз кезектер енді келмеске кетті. Ғаламтордың арқасында адамдардың да мүмкіндіктері артуда. Алысты жақындатып, лезде хабар алғызатын адамзатын ойлап тапқан бүкіл әлемдік осы желісі. Жаһанданудың бір жақсылығын бүгінгі хабарымызда қарастырамыз. Ол электронды үкімет веб-порталы. Одан қандай пайда, маңызды ше, мұның барлығы алдағы 5 минутта. Сонымен электронды үкімет мемлекеттің барлық субъектілеріне арналған электронды құжат айналымы. Ол құжаттар санын қысқартады, сәйкесінше кезекте тұрып кетірген алтын уақытыңыздың орны толады. Енді ешқайда сабылып жүгірудің қажеті де жоқ. Барлық тапсырмаларды электронды түрде шешіп, құжаттарды өңдей аласыз. Электронды үкімет электронды экономика негізіне енуде. Төлем де электронды түрде жүзеге асады. Яғни барлығы электронды жүйеге көшеді деген сөз. Егов.кз порталында 200-ден астам қызмет түрі көрсетілген. Биылдан бастап қызмет түрінің тағы 30-ы қосылды. Одан бөлек мобильді қосымшалар пайда болды. Олардың көмегімен мемлекеттік қызметтің 16 түрі көрсетіледі. Осы жылы олардың саны 50-ге дейін өседі деп жоспарлаудамыз. Электронды үкіметті әзірлеуде негізінен үш кезеңге басымдық береді. Біріншісі ақпараттық портал құру, екіншісі интерактивті портал негізін жасау, және үшінші даму сатысы транзакциялы. Бүгінгі таңда егов.кз электронды үкімет құрудың үшінші кезеңінде. Ұсынылып отырған ақпараттық және транзакциялық қызметтердің проценттік қатынасы 30 және сәйкесінше 70%. Бұл жерде Қазақстан 190 мемлекеттің арасында 39-шы орынға табан тіреді. Мұндағы ең жоғары е-қатысу индексі бойынша Қазақстан Сингапурдан кейінгі 2-ші орында. Сондай-ақ онлайн қызмет көрсету индексі 10 позицияға жоғарылады. Біз күнделікті кілт, қол қою, сертификат деген сөздерді жиі еститін болдық. Бұл сонда қандай мағынаны білдіреді? Егер қарапайым сөзбен айтсақ, электронды қолтаңба ол сіздің жеке басыңыздың қолы. Бірақ ол электронды нұсқада кәдімгі стандартты қолтаңба секілді заңды күшке ие. Осындай әдіспен сіз түрлі құжаттарға қол қоя аласыз. Егер осындай электронды қолтаңбаңыз болса, порталдағы мемлекеттік және жергілікті қызметке тез арада қол жеткізуге болады. Сонымен қатар оның тағы бір ерекшелігі бар. Ол мемлекеттік порталда тіркелу мен авторизациялану процесін жеңілдетеді. Уақыт алатын қажетсіз қағаздарды толтырмай-ақ өз парақшаңызға кіре аласыз. Бұл қолтаңба халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы жүргізілетін шаруалардың да барысын тездетеді. На сегодняшний день бүгінгі таңда күн сайын 6-дан 9 мыңға дейін электронды қолтаңба беріледі. Салыстырмалы түрде алар болсақ, 2012 жылдың өзінде-ақ 455 мың қолтаңба берілсе, былтыр олардың саны 1,5 миллионға артқан. Егов жобасын іске асырумен айналысатын Зерде холдингі жаңда бірыңғай байланыс орталығы жұмыс істейді. Барлық сұрақтар бойынша 14-14 нөмірі арқылы байланысуға болады. Осында хабарласқан кез келген адам мемлекеттік қызметті қалай, қайдан алуға болатынын біле алады. Мемлекеттік органға қандай құжаттар тапсыру қажеттігінде осындағы мамандар егжей-тегжейлі айтып береді. Орталықтағы операторлар мемлекеттік қызмет бойынша кеңес беріп қана қоймай, сондай-ақ техникалық қолдау көрсетеді. Сонымен қатар олар е-лицензиялау, е-нотариат, техникалық бақылау жүйесі жеке және заңды тұлғалардың құжаттар базасы секілді қызмет түрлерін ұсынады. Электронды үкіметті пайдалану барысын қазір өзіңіз көзбен көресіз. Произвели авторизацию на портале. Біз порталда тіркелуден өттік. Өзіміздің жеке сәйкестендіру нөмірі мен құпия сөзді енгізу арқылы кіреміз. Қазір қандай да бір анықтама не қызмет түрін егов порталынан алып көрейік. Мәселен, заңды тұлғаны мемлекеттік тіркеу туралы анықтама алайық. Қызмет көрсетуге кіреміз. Қызмет паспортымен танысамыз. Бұл жерде анықтама алушыға толық мәлімет көрсетілген. Не қажет осы жерден барлығын білуге болады. Авторизациялану керек. Онлайн қызмет көрсету пернесін басамыз. Кәсіпорынның куәлігін таңдап, сұранымыз жібереміз. Статусты жаңартамыз. Анықтама жедел түрде ашылады. Ең көбі 30 минут. Қорытындысын қарауға болады. Құжат PDF форматында шығады. Осымен бағдарламамыз аяқталды. Есепсіз дүние жоқ екенін естен шығармаңыздар. Аман сау болыңыздар.